Атырау қаласының бір бөлігін кәріз суы басты. Нәжіс аралас су аула мен ондаған баспананың ішіне жайылған. Соның кесірінен қақаған қыста жұрт бірнеше күннен бер жақындарын үйін панын алауға мәжбүр. Жыл сайын қайталанатын жағдайдан қажыдық деген қараша әкімдіктегілердің әлі күнге дейін орталық кәріз жүйесін тартпағанынан наразы. Ал шенеуніктердің айтар өзі әжі бар. Жұлдыз бір ықшам ауданына орталық кәріз жүйесі тартылмаған, сондықтан нәжіс суын тұрғындар өздері қазып алған шұңқырға төгеді, бірақ құдық қайта-қайта толып кетеді. Бұл жолы лас су жерге сіңбей ауланы ғана емес, баспананың ішіне де жайылған. Уже айтып-айтып айқаймыз, уже қызыл кеңгедек жыртылып-жыртылып болдық уже. Ешкімге келмейді, келмеген жерде халық міне көріп тұр қандай болды. Халық шығып тұр уже. Шыдан бітті уже. Аптасына екі рет содырамыз. Ал септик содыру бір машинасы 10 мыңнан аптасына 20 мың кетеді. Өмір сүруіне жағдай жоқ ушы. Мына үйде 2008-де салдық. Сол үй құлап қалды да жер асты суының кесірінен. Мына ана астында ар жағында да су толып жатыр. Қала әкімі бұл мәселеден хабардар, шаһар басшысы орталық кәріз жүйесін орнату жұмыстары өткен жылы қолға алынғанын жеткізді. Алайда жобалық құжаттама әлі бітпеген екен. Осы жылдың тамыз айында бастаған істі аяқтау жоспарланған. Бюджеттен қаражат сұралып, біздер неге мемлекеттік сатып алу конкурсына жібереміз. Мемлекеттік сатып алу конкурсы арқылы ол жеңімпаз анықталғаннан кейін осы Жұлдыз ықшам ауданының барлық осы көшелеріне кәріз желілері жүреді. Жұлдыздықтардың жанайқайын тыңдап жиналыс өткізген Шәкір кейкін көпшілікті сәл шыдамдық танытуға шақырды. Жұлдыз Леухан, Фархат Тәжібаев, Информбюро, Атырау облысынан.